Bugün bizim odanımızga önür örkösümüz erke bir gün mana dombra telarına asılan azamattara kelip kalktı. Bul endi dombra degen özüňiz bilesiňiz. Kazak nağız, kazak emes, nağız kazak dombra deýildi goý. Bul dombra kazakyň jany, äni, säni. Dombrasyz kazak toý etmegen, dombrasyz kazakyň taryhy jazylmagan, dombra bilen özü kazakyň şejiresi. Kazakyň her küýinde kazakyň ötken taryhy jatyr, ötken ömürü jatyr, syry jatyr, jyry jatyr. Mine soňu mina zertdip biziň ýerimizge tanytyp ýürgen mina kanat bagrymyz bastagan azamatlarga үлкен рахметimizi aytıp hoş geldiniz de Taras yerine dediğimiz. Bizi Taras yeri de Kudayga şükür. Azizler qaza önörinde degen quşlarlığı mol salt dasturda ustangan öte bir önögölü kasiyet deyip dedim eken. Sonuqtan da biz osu aldımızga hoş geldiniz diye oturup eñ alman osu dasturda endi nasihatta bergen Sırbek bawrumuzdan bir an aytyp suran ay. Qalay qaraysyzlar? Al kanım. Şeyh Musa'nın Şormanıpqa degen änin orundaymın. Jalpy Jaya Musa ömüründe halkka istegen kıyanatın betine basıp aşık karşı çıkkan adam. Sol endi mana bul endi sol Şormanıptar üstünden ar jazıp içekkenge aydatıp jatkan kezde osı ketip baratıp aytkan eken deydi osı endi. Şormanıp söyler sözgey telim ozan Jılansan Ek ay bastı el jalmağan Koymaymın öltürsen dey aytar sözüm Hay lay lay la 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 Hayran jastık dünyen an Boldun dar Yelmenin bay jer kojası Şibirmese bir görgün Közdün jası Sümdey talkan dalıp kara giydin Tögüler tasıganın meymanası Hay lay lay la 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 Hayran jastık dünyen Menen ötük Baradı tapşılık ben Könüm ötük Tasalap Attay zulap Kaşsam dağı Soğumdan kalmay koydum Kovup jeti Hay lay lay la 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 Hayran jastık dünyen Ey jaraysın sıraya Balvan Şolak atamızdın Sintiabr degen äni bar goy Balvan atamız jaň karın polvan gelgen kezde sonu kabar geledi goy Osunday polvan kepti tegi eldin bärin jygyp atyr osunday Işkim şak demeyatır degesin. Balvan Şolak atamız atka minip tura şabadı goy. Barıp sonda söz jerde karap oturup ana Karon Palvan'ın küresinin ädisin mengerip alğan deydi goy jalpy. Kim bar endi degende men şygam deydi goy. Sonda ana Balvan Şolak'tın otty közinden anaw seskendi ma küreskisi kelmey sonday taysaqtagan deydi. Sonda ana el jandı goy ama. Mısı basıp baratır. Sodan söz jerde küresip
uzakta kürüspeyt deyit. Şamalı kürüsüp, jerge bir ağı atıp uradı. Qabırğası sınıp, jağı betindeki maskısını şeşip, әбүйрін айрандай қыған дейді. Одан әнерді орыстар отыр, намыстанып оларда шу көтеріп, шын болған жоқ бұл дегенде әңгімен айтқанда, балуан шолақ айтқан екен дейді, көтерген гердің тасын жинаңдар, 816 киланы көтеріп жаңағы сахнаны айналып ары бері жүрген екен дейді. Содан бүкіл қазақ енді құдіреттеніп, жалпы той жасаған дейді. Сол тойда сен осыны ән қып орында дейді ғой. Сонда бұл сол сентябрь айында болған оқиға болғаннан кейін балуан атамыз осы сентябрь деген әнді шығарған екен дейді жалпы. Бесте менің жасым Қамалдың бұзып жүрмін қорған тасын Кешегі сентябрьдің базарында Көтердім елеу бір бол Ой, кірдің тасын, кірдің тасын Ой я, ей я, ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, ай-ай-ай-ау, Бай мырзаның балуан шолап Бір қолым мүсіп кетіп болау молақ Залоқсап 75 сом күрескенде Сандырдым карон палуан Уа-ай, қабырғасын Қабырғасын, ой яқ, ей яқ, ғау, ай, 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 еу, ай, ай, ау, ей. Өшіркіз. Ой, қайран. Келмет ән екен. Біздің Талас өңірінде әнші де көп, ақын да көп, ескі қазақтың бұрынғы өлеңдерін елге насихаттап жүрген Біздің қариялардың сүйіп тыңдайтын өте бір әншісі, өте мына бағың жансын айналайын, өнерің жорға өссін. Жергілікті композиторымыз сүйікті Алтынбек Қоразбаев ағамыздың туған жерім тамаша әнін орындап берді. Oh, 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 oh,
Қараулының термесі «Құрбылар ай, құрбылар». Басы бұл болар, жақсыны жақса демеңдер, өз ақынын жақтаса, бақсыны бақсы демеңдер, ашқанда балын таппаса, жыршыны жыршы демеңдер, айтқанда сөзін тыңдаған, көпшілікке жақпаса, әйелді әйел демеңдер, алғанын бабын таппаса, алғанын бақса бап қылып, ердіңде мауқы басылар, жасанған топқа қосқасын, ұрынып топтан озғасын, жүйріктің мауқы басылар, сөйлемей неғып кетейін, ағалар аңсап тұрғасын, сөйлейтұғын мен қайда, тыңдайтұған ел қайда, бәріміз де қылармыз, бір төбенің басында ай уақытта жетіп, өлгесін ой. Заманда шапанда иген шалайсыз, неше бір жыршау тақылдап, өткен екен таңдайсыз. Жолдаста болсаң жаман мен, жауда қалсаң қайрылмас. Әйел алсаң сұлу ал, артыңда қалсау кім алмас. Жаман әйел алсаңдар, артыңда қалсау ит алмас. Батырда туған жігіттің қолында болар ағалмас. Сіздер сөйлей дегенде, пернеде сөзді шығарған, біздің де сөзде мың қалмас. Менің сізден қалған құмарлан, аңғуам деп шөлдеген, қыр жыл қырғын келсе де, ажал пенде өлмеген. Ауру болса қасталы, әй, азамат жүдеп меңдеген, батырлықтың белгісі, маңына душман келмеген, жалғыздықтың белгісі, өзіне өзі сенбеген, әй, палуандықтың белгісі, тауысып топта деңдеген, сараңдықтың белгісі, қолындағы барынан ай, тілесең де бермеген. Осы Ықылас атамыздың күйі екі ғашыққа арнаған қамбар назым деген күй. Thank you.
Мынекей бүгүн биздин аулубузга конокка Талас ауданынын көрүнүктүү өнөрпаздары көңүл ашар тобу келип калды. Ошо эстендердин бири халганы Кермебойдон айтайык. Наша Кашаганулу агаларымды билесиңдер, осы Талас өңүрүнүн акыны, сазгери, өзүнүн элине, туган жерине деп жазган Таласым әни бар еді ғой сендердің орындауларыңда. Тамашан еткен Таласым менен, мақтамасыңдер Таласым жерін. Тірліктің сырын түсінген саян, киелі болып арасын елі. Қасетіңден айналай қайран ауы, сенің арқан сайрандауын жайрандауы. Қасетіңден айналай қайран ауы, сенің арқан сайрандауын жайрандауы. Өсірген малым баптаған жерін, қона қалуғи сақтаған түрін. Ауданның ары намысы болған, алпыс бір ерін мақтаған елі. Қасетіңден айналай қайран ауылы, сенің арқан сайрандауын жайрандауы. Қасетіңден айналай қайран ауылы, сенің арқан сайрандауын жайрандауы. Тәкаппар тауым кең пейіл қалам, біреуі әкем, ал бірі анам. Қаншама қиын болғанмен заман, Таласым мәңгі қаласым аман. Қасетіңнен айналай қайран ауылым, сенің арқан сайрандауым жайрандауым.
Hasretinden aynalayın hayran dağılım. Senin arkan sayran dağın cayran dağılım. Hasretinden aynalayın hayran dağılım. Senin arkan sayran dağın cayran dağılım. Hasretinden aynalayın hayran dağılım. Senin arkan sayran dağın cayran dağılım. Қасырана ансамбілі осы Талас өңірінде 10 жылдан астам еңбек етіп келе жатыр. Халық әнін насихаттағанды жақсы көреміз. Угаяй әнін сіздерге тартып өткіміз келеді. Сән болмайды жайлауда, жайламасам угаяй. Қолына сау болады, байламасам угаяй. Жылағаның өлген соң, керегіне Тершілікте бәрі-бәрім, сыйла баса ұғай-ай. Ұғай-ұғай әміз, ән салайық бәріміз. Ұғай-ай бәрі салса, келіспеймес әніміз. Ұғай-ай бәрі салса, келіспеймес әніміз. Ойлап тұрсам дүнием, ескен желдей ұғай-ай. Жүрген жері жақсана, рулы елдей ұғай-ай. Мүмкін ойнап жаман мен, жүргенің мен ұғай-ай. Болмай деген жақсана, бір күнінде ұғай-ай. Ұғай-ұғай әніміз, ән салайық бәріміз. Ұғай-ай деп ән салсақ, келіспейміз әніміз. Ұғай-ай деп ән салсақ, келіспейміз әніміз. Қонған жері ауылымнан, көгірікті ұғай-ай. Көгіріктің сабағы, көгірікті ұғай-ай. Тіршіліктің барында, ойнада күн ұғай-ай. Ойнамаған көрмеген, не көрікті ұғай-ай. Ұғай-ұғай әніміз, ән салайық бәріміз. Ұғай-ай деп ән салса, келіспейміз әніміз. Ұғай-ай деп ән салса, келіспейміз әніміз. Жайлау көл кештері. Қырдасып кетуші қалқатай сырласып ұмылсам сол күнде сол күнде кеш мені есте ғой дариға жайлау гүл кештері жанығанда қол созып көктегі арманға жүргенге жүректен жүректен өшпейді жақсы дау дариға жайлау гүл кештері Мүгіген тыныштық айдала Шу бойы ырғалып шайғана Гүлдерді тербетіп Самалдың ескені Аңсатым дариға Шайлау гүл кештері Аңсатым дариға Шайлау гүл кештері
Есімім Тұрар Ботай Ерланқызы, осы Талас ауданының Қаратау қаласының тумасымын. Талас өнерінің атақты күйшісі Боранқұл Қошмағымбетовтің «Кен жайлау» күйі. Қолтас бақыт серігілі Нұрғиса Тілендиевтің әлқисады.